Мешіт – сәжде орны, маңдай жерге тиетін жер деген ұғымды білдіреді. Алланың жердегі үйлері, яғни пенделердің Алла тағалаға құлшылық ететін орны. Мешіт тұрғызуға қатысты және оны көркейтуге қатысты бізге көптеген шариғи мәтіндер жеткен. Бұл дүниеде мешіт соққан адамға жәннаттың төрінен зәулім сарай тұрғызылатыны жайында хадис шәріптерде көптеп айтылады. Зор сауаптан үміт еткен жандардың демеушілігімен тұрғызылған осындай құлшылық үйлерінің бірі Шалқар ауылдық мешіті. Мешітіміздің бір ерекшелігі, бұл біріншіден бұл ауылда жалғыз ғана мешіт. Өйткені бірақ қана мешіт болғаннан кейін барлық халық осы мешітке келеді. Барлық қуанышын, тойын осы мешітте өткізеді. Жалпы мешітіміздің сол бір ерекшелігі, бұл мешітімізде біз басқа мешіттерді мен көп көріп жүрген жоқ, бірақ өзіміздің мешітімізде біз мақтанғанымыз емес, әр бес уақыт намазымызды жалпы жария қып, парызды, барлық жа үгіт насихатымызды азаннан кейін бүкіл намазымызды жарияға оқимыз. Далаға микрофон арқылы. Мешіт мекені. Шалқар мешіті Алматы облысына қарасты Қарасай ауданында орналасқан. Ауыл орталығынан тұрғызылған мешіт Шалқар тұрғындарының көзайымына айналған. Мешітке шығысындағы көршілес Жандосов елді мекені жақтан да, Алматы Ұзынағаш трассасы жағынан да келуге болады. Ыңғайлы жерден орын тепкен мешіт тек жергілікті тұрғындар үшін ғана емес, жолай намаз оқып өтетін жолаушылар үшін де өте ыңғайлы жерде орын тепкен. Құлшылық орнына жақын жерде орта мектеп, қаз почта бар. Төңірегінде негізінен жер үйлер орналасқан. Мешітіміздің қасында жазғы стадион алаң бар, және соның ар жағында 100-200 метр жерде медпункт бар. Одан кейін ар жағында жалпы білім ошағы, ауылдың мектебі бар. Мінекей құрметті ағайындар, жалпы біздің мына шамалған трассасында мешітке көп болса бір 200-300 метрдей ғана қашықтықта жалпы мешітімізге келетін болсаңыздар, ғибадат құлшылыққа келетін болсаңыздар, ғылым білім үйренетін болсаңыздар, мешітіміз өте жақын, өте қолайлы орналасқан. Мешіт атауы. Мешіт тұрғызылып, ішіне жамағат толған кезде діни басқармаға тіркеу үшін оған ресми атау беру қажет болды. Алла үйі Шалқар ауылындағы жалғыз мешіт болғандықтан, ауыл ақсақалдары еш ойланбастан оны Шалқар ауылдық мешіті деп атады. Міне осы мешітте міне Құдайға тұрба, Аллаға шүкір, осы мешіт салғалы беріміз, осы жердегі ақсақалымыз, үлкеніміз, бізден де үлкен бір екі ақсақалдарымыз бар, енді кішкене ауырып, сырқау дегендей. Біз осы мешітте басталған кезінде бір адам, екі адам болып та намаз оқығанбыз. Енді Құдай тұрба дейміз, шүкір етеміз. Мына имамымыздың арқасы ғой. Осы жерде осы Әділжан келгелі бері міне Құдайға тұрба сабақ өткізіп жатырыпты. Міне кешкісін осы құтпаннан кейін уақыты болған кезінде осы балдарға сабағын да үйретеді, арасында өзінің өнерін де үйретеді. Міне Құдайға тұрба, Аллаға шүкір, міне жамағатымызды көбейтіп мешітімізді толтырды. Міне мешіттің алдындағы міне көріп жатсыңдар ғой, неше жаңалықтар болып жатырыпты, алдында навес қойып жатырыпты. Осы қойған осы кісілердің арқасы, ауыз біршілік бар жерде мен айтады ғой, ағайын тату болса ат көп деген, абысын тату болса ас көп деген, осы ел халықтың ауыз біршілігін тымағы шығар деймін. Осы Құдайға тұрба, Аллаға шүкір, жақсылыққа жетіп жатырмыз. Мешіт тарихы. Кеңес үкіметі кезінде бұл төңіректе Қарғалы ауылында ғана мешіт болған. Тәуелсіздік таңымен жүректерге иман ұялай бастаған шақта осы маңдағы Бекболат, Үшқоңыр, Жандосов ауылдарында құлшылық үйлері тұрғызыла бастады. Шалқар ауылына да бір мешіт қажет болды. Ең әуелі тұрғындар арасында оны ауылдың қай шетіне тұрғызамыз деген мәселе туындаған. Негізінде бұл ауыл немістер, орыстар салған Плодаягни деп аталатын ең алғашқы ауыл болатын. Содан кейін ода мынай тәуелсіздік алып, егеменді ел болып, осы қазақтар қоныстанып, өзіміздің осы мұсылман халқы жиналғаннан кейін ауылымызда енді мешіт болмады. Мына өзіміздің орталық Жандос ауылында болды. Міне сондықтан осы бастама көтеріп, осы жерді, мен қазір өзіміз тұрған жерді, бұл мектептің жаңа балаларға арналған жаңағы еңбек ететін алаңы болған. Сонымен ұсыныс түсіп, соны мешітке жер табылмай осы алаңды әкиматтағы азаматтармен келісе отырып осы жер бөлінді. Міне содан бері бұл негізінде 2006 жылы басталды бұл мешіт. Бұны бастаған жігіт
мына өзіміздің мұсылман жігіті осы жас ұрпаққа үлгі-өнеге беретін, тәрбие беретін, мұсылмандықты үйрететін бір үй салайық деп идея тастағаннан кейін соны біз міне қолға алып осы жерде міне сол мешіт жеріне берілді әкиматтың көмегімен. 2006 жылы іргетасы қаланған мешіттің құрылысы 2 жылдың ішінде аяқталып, 2008 жылы ел игілігіне берілді. Алғашында мешітке бір көшенің бойындағы тұрғындар ғана келіп жүрсе, уақыт өте келе бүкіл Шалқар ауылы Алла үйіне келіп құлшылық ететін болған. Мына ауылымыз көркейіп, өсіп келе жатыр. Өсіп келе сондықтан ертеректе бұл жерде мешіт болған жоқ. Мешітті керек еттік. Сондықтан алдымен ашылған мешітіміз Жандосов ауылында болды. Сол жаққа баратын болдық. Кейінректе мына мешіт салынып, барлықтарымыз үшірге жиналып, жұма намазымызды, жай намаздарымызды өткізетін болдық. Қазір бұл өте жастарға, балаларға өте жақсы үлгі, өнеге көп балалар қатысатын болды. Мешіт сәулеті. Мешіттің қақпасы ауыл тұрғындарына қашан да айқара ашық. Алла үйіне кірген сәтте шалғайда жатқан ауылда да ислам дінінің қарыштап дамып жатқанының куәсі боласыз. Мешіттің іші жарық. Еденіне жылы кілемдер төселген. Көп орын алмас үшін михраб пен мінбер бір-біріне жақын орналасқан. Мінбердің төбесі қазақтың шаңырағын бейнелейтін иін ағашпен безендірілген. Әрбір терезенің алдына қойылған гүлдер мешіт ішіне көрік беріп тұр. Жалпы енді біздің мешітіміз орналасу жағымен қатар өзінің сәулеті жағынан да өте әдемі. Мешітіміз үлкен бір залдан тұрады және оның алдында үлкен шатыр бар. Жалпы мешітіміздің сәулеті заманауи үлгіге сай және мынау шығыс елдерінің үлгісіне байланысты салынған. Сондықтан мешітіміз өте сәулетті. Егер мешітімізге жол үстіне кетіп бара жатып намаз оқып ғибадат құлшылық қылам десеңіздер, әрқашанда есігіміз ашық. Мешіттің алдыңғы жақ ауласы бір тұтас бастырмамен жабылған. Жаңбыр, қар жауып тұрса да жұмаға келген жамағат үстері су болмай мешіт ауласында емін-еркін құлшылықтарын жасай алады. Мынау айт намазында, құрбан айт намаздарында осы мешітке келіп жаңа біреуді өлім жетім болған кезде жаназасын шығаруға сондай үлкен көмек тигізіп жатыр. Біз енді оған қуаныштымыз. Мұсылман болғаннан кейін жаңа халықтың имандылық жолында жүруіне біз өзіміз де қалаймыз. Иман жолы деген негізінде тәрбие, өнеге, үлгі. Сондықтан біз енді әрине әртүрлі жағдай болып жатыр, бірақ сол жас балаларымыз өнегелі тәрбие алсын деп ешкімді алдамайтын, өтірік айтпайтын, бұрламайтын, өлтірмейтін, сондай жақсы-жақсылығын үйрететін жер болғаннан кейін біз оған әрқашанда қолдау жасаймыз. Сондықтан біз енді осы оған енді басшы болып келеатқан осы 3-4 имам ауысты. Соның ішінде міне Әділжан деген өзіміздің жас азамат келді. Халықпен араласып, еңбегі зор енді бұл жігіттің. Халықты жинап, ұйымшылдық қасиеттерін көрсетіп жатыр. Біз оған ризамыз. Енді оғанда біз қолға ұстаз жасатып жатырмыз. Ауыл ақсақалдары бар, ауыл әжелері бар, мектеп бар, әкімшіліктер бар. Соның бәрі қолдау жасап, қазір осы бірге ынтымақты жұмыс істеп жатырмыз. Мешіт жамағаты. Жалпы енді үгіт насихатымыз мешітімізде әр намаздан алдын, парз намаздан алдын, немесе намаздан соң жалпы жамағатымызға хадистерден, Құран аяттарынан, мұсылманның әдептілігінен үнемі уағыз айтып отырамыз. Және жұма күндері толық өзіне арнайы уақыт берілген жұма уағызын айтып отырамыз. Және мешітіміздегі өткізіліп жатқан дәрісіміздің арасында да уағызымызды сол шәкірттерімізге айтып отырамыз. Жалпы үгіт насихатымызды Құдайға шүкір осы ел халыққа әйтеуір қолымыздан келгенше жасап жатырмыз. Мешітке келуші жамағат негізінен жастар. Бұған оң ықпал етіп отырған әрине мешіттің имамы. Әділжан имам құлшылық үшін келген әрбір кісіге мейірім ықыласпен қарап, мешіт жамағатын айрандай ұйытып отырған дін маманы. Бізде қазір 5 уақыт намазымыз тұрақты осы мешітімізде өтіп жатыр. Жалпы күнделікті 5 уақыт намазымыздың өзінде бір сапта, 2 сапта толады, кейде құфтан намазында 3 сапқа дейін болады. Жұма күндері мешітіміздің жалпы залы толады. Жамағатымыз өте жақсы. Барлығы Абу Ханифа мазхабын ұстайтын жамағат. Жалпы біздің ауылдың жамағатының ауыз бірлігі өте мықты, бірлігі мол. Және жамағатымыз үнемі мешітіміздің былайша айтқанда күнделікті намазханы болып саналады. Мешіттегі дәрістер.
Шалқар ауылында бір ғана мешіт бар, және бір ғана имам қызмет атқарады. Сұрастырып білгеніміздей, бас имамның көмекшісі жоқ. Өзі уағышы, өзі ұстаз. Әділжанның үйреткен шәкірттері қазір қысқа сүрелерді тәмамдап, Бақара сүресін оқып жатыр. Мешіттің бір бұрышына қойылған парталар көптеген шәкірттің Құран әліпбиін үйренуіне куә болған. Біздің мешітімізде дәрістер осы жақында басталды. Және де бір шама балалар Құранға түсіп қалды. Оның алдын болмайтын бұндай дәрістер. Мынандай парталар болмайтын, жағдай болмайтын. Басында ана мінараттың имам отыратын жерде өтетінбіз дәрісті. Неге жерде? Одан кейін Алла қалап парталарды алып келді мешітіне. Сондай жағдайлар болды. Және тақталарымыз барлық жағдай қарастырылған, тек қана балалар оқу ғана қалды. Құранға түстік және екі сүрені үйреніп қалдық. Соны пысықтап жақсылап үйреніп жатырмын. Негізі барлығы кішіден басталып жатыр. Кішкентай жасөспірімдерден, негізі жас кезінен бастаған дұрыс. Олардың зейіндері былай тасқа жазған секілді қабылданады. Мектептегі сабағымызды да тастамаймыз негізі. Оны да жақсы оқимыз. Бірақ мына мешітке де бір уақыт бөлу керек деп ойлаймын өзім. Мінәжат орны Шалғар ауылдық орта мектебіне көрші болғандықтан, мектептен шыққан оқушылар бір сәтке қасиетті орынға келіп, Құран сүрелерін үйреніп кетеді. Тек жас балалар ғана емес, дәрістерге ересек адамдар да қатыса беруіне болады екен. Енді біздің мешітімізде тұрақты түрде сауат ашу курстары жүргізіліп тұрады. Күнара бізде мешітімізде Құраннан, тәжвиттен, жалпы шариғаттан осы мәселелер жөнінде дәріс өткізіп тұрамыз. Жалпы біздің мешітімізде де дәріс алып жатқан үлкенді-кішілі шәкірттеріміз бар, Құдайға шүкір. Оның ішінде Құранға түскен 15 шәкіртіміз бар, әліппеде жүрген 10 шәкіртіміз бар. Және осы мешітіміздің ішінде сондай жаңа білікті, көзі ашық, көкірегі ояу, жақсы азаматтарымыз бар. Мешітке қамқор болып жүрген, оның жылуына, жарығына көмек қолын созып жүрген азаматтар бар. Солардың барлығына алғыс айтамын. Мына қазіргі осы оқып отырған жастарымыз кішкентай балаға дейін оқып жатып та қазір міне ілім алып жатыр, білім алып жатыр. Біздің енді сауатымыз жоқ болса да, әйтеуір бес уақыт намазымызды осы бес мешітте өткізуді армандаймыз. Қолдан келсе, Алла нәсіп қылса, бір әріп болса, екі әріп болса танымыз келеді. Алла нәсіп қылса, шүкір. Мына жастарымыздың енді өнері ғой. Қазір кешкісін келсеңіз осы балдарымыз толып кетеді, класта оқып отырған балдарымыз. Ілім алып жатыр, білім алып жатыр, осы міне көріп жатсыз, жазып үйреніп жатырып та қыздарымыз да бар ішімізде ілім алып жатырған, білім алып жатырған. Аллаға шүкір, бәрі де осы имамымыздың арқасы. Алла күш-қуат берсін дейміз. Сабырлық берсін. Құдайға тоба, осы имамымызға енді рахмет айтамыз қолдан келсе. Сіздерге де рахмет, осы түсіріп мына көрсетіп жатсыздар ғой мешітімізге. Жақсылықтарыңызға. Шалқар ауылының мешіті осы. Ауылды мешітіне қарап таны дегендей, Шалқар ауылындағы құлшылық орны ертеден көптеген игі бастаманың қайнар көзіне айналған. Ашылғанына 10 жыл болса да, мешіттен Құран үйреніп, уағыз тыңдап, иман нұрын жүрегіне ұялатқан жандар қаншама. Құрылысы қарапайым шағын мешіттің әлі талай адамды дін шуағымен сусындатып, Алланың ақ жолына түсіретіндігіне сеніміміз мол.